Мүмкіндігі шектеулі балалар бүгін Экспо қалашығында қонақ болды. Олар Астанадағы Нұрлы жүрек әлеуметтік қызмет көрсету орталығында тәрбие алады. Көрмені өз көзімен көрген жас өскіндер керемет әсер алғандарын жасыра алмады. Тілшіміз Айнұр Қуатқызының бейнематериалына назар аударайық. Нұрлы жүрек орталығының тәрбиеленушісі Алина Қасенова бүгін ерекше көңілді. Экспоға барамыз дегенде естігелі көрмені көргенше тағаттап бапты. Ол орталықтағы достармен бірінші болып Нұрлы әлем павильонын тамашалады. Кадр сыртында бізге таңданысын жасырмай айтқан еді. Камерадан қысылды ма, әйтеуір сұрағымызға қысқаша жауап қайырды. Маған өте ұнады. Мұнда бәрі керемет екен. Тағы да келгім келеді. Бүгінде Нұрлы жүректе 240-тан астам мүмкіндігі шектеулі бала тәрбие алып жатыр. Оларға әлеуметтік бейімдеу, медициналық, психологиялық және педагогикалық көмек көрсетіледі. Ал осы орталықтың балалары бүгін көрме алаңына тегін кірді. Кезекпен барлық балаларды әкелуге тырысамыз. Балалар осы күнді тағаттана күтті. Өздеріңіз көргендей жүздерінен күлкі жүзін көресіздер. Балалардың барлығы барғысы келеді. Балаларға билетті тегін алдық. Осы жердің ұйымдастыру комитетімен хабарласқан кезде мүгедектік анықтамасы бойынша тегін беріледі билет деп айтылды. Ал осы орталықтың күн баласы Айдана Баубек Экспо қалашығына анасымен бірге келіпті. Көрмеден көргенін ойға түйіп жүр, дейді анасы. Маған әсер етті, балама да бүйтіп қарасам, мына қарап жүрді, аузы ашып бәрін сұрап, білгенше айттым. Жақсы, ұнады, демалып қалдық. Экспо алаңын бүгін орталықтың 25 баласы аралап шықты. Сөзге шорқақ болғанымен көздері сөйлеген балғындардың қуанышын айтып жеткізу мүмкін емес. Айнұр Қуатқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Астана.